Ассаламағалейкум, қымбатты достар! Құрметті жиналған қауым, Астананың төрінде туған жерім Қазақстандағы жеке шығармашылық кешімнің екінші санына қош келдіңіздер. Сіздермен қауышқаныма шексіз қуаныштымын. Бүгінгі кештеріңізді есе кетпейтін әдемі естеліктерге толтыруларыңызға тілектеспін. Assalamu alaikum, dear ladies and gentlemen. Good evening, my dearest friends. For me, it's a great honor to be here. I'm really grateful to perform in front of you. There are no words which can express all my respect for your love that you give me. I wish you to enjoy every moment of this time with me. Thank you for your coming. Welcome to Kazakhstan! Көңілге қалай достар? Келесі орындаған мен үшін ерекше. Көп рахмет, көп рахмет. Келесі әнге кіріспестен бұрын кішігірім бір-екі ауыз кіріспес сөздерді айтайын. Бұл ән менің репертуарымда жалпы бала кезден бері бар деп айтуға болады. Жастайымнан осы әнге сүйсініп өстім. Уақыт өте келе, есейе келе күллі әлем көз тіккен тойларға бақ сынасу үшін баратын жасқа келгенде әр байқауға осы әнді апаратын тұғым. Және де бұл әнді маған дейін неше түрлі әлемнің ең мықты деген маңдай алды әншілер орындады. Бірақ әр адамның өзіндік қолтаңбасы болады. Осы әнді мен өзімнің болмысыма, өзімнің ішкі жан дүниеме сай келетіндей етіп, продюсерлік, өңдеушілік қызметінде атқарып, осы әнді басқаша қылып жасауға болатынмын. 7 жыл бұрын IM8 жобасында Жан-Клод костюмде ең алғашқы рет орындаған естеріңізде шығар. Қай ән екенін біліп отырған шығарсыздар. Dear friends, music has an extraordinary power to bring people together. And tonight, as we gather to celebrate its magic, I want to take a moment to reflect on something deeply meaningful to me. As a goodwill ambassador for IOM, the United Nations Migration Agency, I had the honor of using my platform to raise awareness about an important cause. Together, let us strive for a world where every individual is protected and given all the opportunities. And now, let's let the music take us on a journey once more.
құрметті достар, қазақ балалары талантты екен білем, бірақ араларымызда үлкен кісілер бар шығар, ағылшынша білмей қалған. Аударып өтейін. Аталмыш сөздерді аударатын болсам, біреулеріңіз естіген боларсыздар, біреулеріңіз естімеген боларсыздар. Мен Біріккен ұлттар ұйымында қазір көші-қон агенттігінің қызметкерімін, елшісімін. Әрқашан өз концерттеріме қиын өмірлік жағдайдағы адамдарды, осал мигранттарды шақыруға тырысамын. Осы мүмкіндігімді пайдалана отырып, музыка деген ол бейбітшіліктің, жақсылық пен үміттің жаршысы бола білуіне бар септігімді тигізуге тырысамын. Әр адам қорғалатын және барлық мүмкіндіктер берілген әлемде өмір сүру қажет. Менімен бірге осы саяхаттың бір бөлігі болғаныңыз үшін сіздерге 1000 мәрте рахмет айтамын. Келесі әңгімеміз ағайын. Менің мамамды көріп отырсыздар, құрметті ағайын. Ауылыңыздан құттық болсаңыз, қасында менің ағаш әжем. Өтініш орындарыңыздан бір тұрып қойсаңыздар, бүкіл әлем сіздердің қандай сұлу екендеріңізді көрсін келеді. Менің өмірімдегі ең қадірлі мен үшін, ең жақын, ең аяулы, ең сүйікті осы кісілердің есімін айтсам, жүрегім езіліп қана сала береді. Неге десеңіз, ешкім өздігінен болып тумайды. Құрметті ағайын, өздеріңіз де білесіздер, мені осы күнге дейін бағып қалып, тәрбиелеп, оқыс жасаған қылықтарым болса, ескертіп, түзеп, осы күнге дейін жеткізген, музыкаға баулаған десек те болады. Өйткені мен 5 жасымда Аматайымыз 53 жас шамасында болу керек. Ол кісінің артрит деген ауру бар тон аяғында. Артрит дегенде араларыңызда медицина саласында жақындарыңдар болса біле жатар. Артрит деген аурумен адам негізі 5 минуттан артық тұра алмайды. Бір орында 5 минуттан артық тұрса, аяғы қақсап қала береді. Бірақ сол қиыншылыққа төтеп беріп, менің болашағым үшін азанымен күнде музыка мектебіне ең үздік, ол кездегі Ақтөбе облысындағы ең үздік ұстаздарға апарып дәріс алдырған менің анамның еңбегі, менің қазіргі таңда әлем бойынша алып жатырған көптеген марапаттарым, беріп жатырған концерттерім, азы көпті жетіп жатқан жетістіктерім, сол кездегі менің мамамның 5 секунд қиналғанына тұрмайды. Мама, жүз жасаңызшы. Сізді қатты жақсы көремін. Осының бәрі сіздің арқаңыз, мама. Әжетайымды да бір көрсетіп қойыңыз. Қасында. Осы
осы кісілер біздің дәулетті екі жақтан бағып өсірді. Иә. Рұқсат болса бір нәрсені айта кетейінші. Неге екенін білмедім, біз ер балдар бәріміз анаға жақын боламыз ба, көз тірісінде папамыздың еңбегін толыққанды айта алдым ба, айта алмадым ба деген сұрақ жиі мазалап бастады. Негізінде музыка мектебіне бармай тұрып, маған ең алғашқы болып Еркемай деген күймен домбыраны үйреткен менің атам туған. Құдай берген Айтбайұлы, сол папамның еңбегі бізді күні бүгінге дейін папамның бір ғана сөзі қатты есімде қалды, енді ол мәңгілікке ұмытылмайды деп ойлаймын. Мен сені қадірлейсің десең, халқыңа қадірлі бол. Халықтың алдында Дінмұхамед Қонаев айтып кеткенде, қанша биікке көтерілсең де халқыңнан жоғары бола алмайтындығыңды ұғын деп айтады. Сол себептен Асқарда әкелеріміз, өнегелі ақыл айтатын әкелеріміз көп болсын. Құрметті ағалар, құрметті жиналған қауым, баршаларыңызға мың мәрте рахмет. Just trust me, I love you more. I love you more. Ladies and gentlemen, before... Қазақша, құрметті достар, келесі орындалатын әнді орындамас бұрын көп сөйлеп, барлықтарыңызды мезі қылмай қояйын. Кім менің шығармашылығыммен жақын таныс, сол кісінің бәрі біле жатар. Менің ойымша, түйсігінде бірдеңе бар адам еш қашанда, қалай болса да соғысты қолдамауы керек. Құдай ешқашанда басымызға бұндай бәрекетті бермесін. Ұлан ғайыр Қазақстан деген рухани құндылықты, әдеп ғұрыпты, татулықты, көп ұлтты болсақ та бірлікті, күллі әлемге мақтанышпен насихаттап жүрген Қазақстан деген ұлы елдің өкілі екендігімізді мәңгі бақи жар салып мақтанып жүрейік ағайын. Әрқашан еліміздің тұғыры биік болғай, өскелең ұрпақ, біз жаралмаған қамалдарды жарып, біз шығармаған шыңдарды бағындырып, еліміздің мерейін одан әрмен үстем ете берсін. Керегесі кең, кіммен де болса терезесі тең, Қазақстанымыз жасасын. Татулықтың бірлігі деп жатырмын біздің елімізді. Құдай басқа бермесін, бірақ сәбидің өзі тыныштықты,
елдің ішіндегі қаймақтың бұзылмауын армандап кеткен сәттер қазір әлемнің түкпір-түкпірінде орын алып жатыр. Өкінішті әрине, бір сөздерінде айтқандарымды естіген боларсыздар. Естімегендер болса қайта бір қайталайын. Жалпы біз сәбилерге көп нәрсені үйретеміз ғой. Тәрбие береміз, әрі үйретеміз, сан үйретеміз. Бірақ үлкендер, біз мейірімді болуды үйренуіміз керек соларда. Мейірімсіз болып бара жатырмыз. Мейірім кетіп бара жатыр. Түсінесіздер ме? Біз дана халықпыз, ұлы халықпыз. Әлемнің қай түкпіріне барсам да қонақ жайы қарсы алып жатырған қазақтың қаршадай баласына үлкен құрметін көрсетіп жатырған ақ жүректі басқа ұлттың өкілдеріне кездесіп жүрген жайым бар. Біраз мемлекетте болдым, біраз ұлт өкілдерімен тіл табыстым. Бір түсінгенім, жаман ұлт дегендерді бұрын соңды естіп қалып жататынмын. Негізі сол жаман ұлтты көрмедім мен, ағайын. Жаман ұлт жоқ қой. Ұлттың жаманы болмайды. Әлемнің қай түкпіріне барсақ та, қонақжай, кемеңгер, дана халықтың өкілі ғой бұл балдар деп бізді сөйтіп кереметтей қарсы алып жатады. Сол себептен дәл бүгінгі күні рұқсат болса баршаларыңыздың аттарыңыздан бізге қонаққа келіп отырған 15 мыңға жуық әлемнің 80 мемлекетіне келген жанкүйерлерімізге, қонақтарымызға, барлық қазақтардың атынан қош келдіңіздер достар деп айтайық. Келесі отыратын шаруа менің қолымнан не келсін? Не келсін қолымнан? Мен өзімнің музыкамды, өзімнің шығармашылығымды жұмсақ күш ретінде пайдаланып жатқандығымды бәріңіз білесіздер. Біз ұлтқа, нәсілге, дінге, тілге бөлінбей, бір аспан астында осы жер шарында бәріміз Алла тағаланың жаратылған пендесіміз. Бөліп жаратып жоқ. Бәріміз көп болса бір орта есеппен 56 жыл өмірміз. Біз бұл жерге елігендейміз. Мен мемлекет айтып тұрған жоқпын, бұл планетаны айтып тұрмын. Біз бұл планетаға жер бедеріне елігендейміз. Біз емес оның қожайыны. Оның қожайыны Алла тағала. Біздің ешқандай да қауқарымыз жоқ Алла тағаланың алдында. Әлемде бейбітшілік болсын, бірлік болсын, тіліміздің тұғыры мәңгі болсын дей тұрғанмен барлық тілді де құрметтейікші, барлық халықты да құрметтейікші, барлық көрші-қолаң ағайындармен, көршілермен, әлемнің әртүрлі ұлт өкілдерімен, әртүрлі мемлекеттермен бақытты, баянды, тату, тәтті, әдемі ғұмыр кешейікші. Қазақстанымыз мәңгі болсыншы.